Елбасы бастамасымен жаңа жыл қарсаңында республикадағы 5115 қар жауынгерге облыс қала және аудан әкімдері Нұрсұлтан Назарбаевтың арнайы құттықтауын жеткізіп сыйлықтар жиынтығын табыс етті. Мерекеде мерейі тасып мемлекет басшысынан құттықтау хат алған ардагерлер арасында семейлік қарт майдангер Қамкетай Байыров та бар. Отан үшін от кешкен жылдарды еріксіз еске алған ол елбасы қамқорлығына дән ризалық білдірді. Қамкетай Байыров 17 жасынан еңбек араласыпты. Бірақ тосыннан сұрапыл соғыс басталған соң өз еркімен майданға аттанады. Ардагер сол бір 30 жылдар әлгінгі көз алдында дейді. Сразу Ленинградқа бардым. Ленинградқа барсам, немістер новое оружие атқылап жатыр. 16 мемлекет болған, сол мемлекет 16 мемлекеттің арқасында халықтың бірлігі мен біз немістерді жеңдік қой. Қамкетай ақсақал елбасының өзінен құттықтау алам деп еш ойламапты. Президенттің қамқорлығына дәні риза болған қария ардагерлерге бүгінде елеулі көмек көрсетіліп жатқанын атап өтті. Біздің президентіміз біздің отан соғысының ардагерлерін өте бағалайды, бізді сыйлайды. Президентіміз енді жылдан жылға бізді мемлекетімізді басқарып, біздің мемлекетіміз енді алдыңғы орында келе жатыр, басқа мемлекетке қарағанда. Майдангер қарт осыдан 5 жыл бұрын мемлекеттен 2 бөлмелі пәтер алған екен. Қазір немере шөбірлерін тәрбиелеуде. Енді Қамкетай ақсақал жеңістің 70 жылдығын тойлайтын мезгіл көктемді асыға күтуде. Сәруар Қабдолла, Медет Өмірханов, Семей.